Қасым Жомарт Тоқаевтың кезектен тыс президенттік сайлау өткізу туралы мәлімдемесіне қатысты қызылордалықтар өз пікірлерін білдіруде. Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың кезектен тыс президент сайлауын өткізу туралы үндеуі дер уақытында болып отыр. Қазақстан халқы келешекте жаңа әлемдегі жаңа Қазақстанның форматын қалыптастыратын үміткерді сайлай алатын шығармыз деп ойлаймын. Оған біздің бүгінгі сайлау тәжірибеміз де, дауыс беру тәжірибеміз де, жан-жақты саяси оқиғаларды сараптай білетін аналитикалық ой-пікіріміз де жеткілікті. Сондықтан бұл ретте біз баяғы стереотиптен көрі бүгінгі жаңасы сайлаудың, демократиялық сайлаудың нышандарын барынша сақтаймыз деп ойлаймын. Бүкіл халықтық сайлау өткізу ол енді президенттің нық шешім қабылдауына, елдің ішкі сыртқы саясына тікелей араласуына зор ықпалы бар деп ойлаймын. Сондықтан да сыр елінің халқы, ардагерлер бұл шешімді бірауыздан қолдайды деп есептеймін. Өйткені мерзімі де сондай әде жақсы кезге келіп тұр. Жұрт демалысқа кетпей тұрғанда жаздың алғашқы күн айында өте бір жақсы кезде мезгілінде болайын деп жатқан сайлау. Саяси шешім ба, әлде бұл күнделікті бір саяси қажеттілікте болып отырған шығар? Қазіргі ішкі сыртқы факторларға қарағанда еліміздің ішкі әлеуметтік жағдайын тұрақтандыруда да осындай бір жаңа серпін болуда да бұл тезден тез президенттікке жаңа үміткердің сайлануы, иә, президенттің сайлануы ол қазіргі уақытта уақыт өттірмейтін күн тәртібінде ең маңызды іс деп білемін өз басым. Біз сыр жастары бұл шешімді құптаймыз және де қолдаймыз. Себебі болашағымызды айқындап, осы еліміздің болашағын айқындап, жаңа елбасының жасаған жұмыстарын әрмен қарай жалғастырып, елде дамуды қамтамасыз ету үшін болашаққа біз осы сайлау арқылы нақты қадамдар жасаймыз деп ойлаймыз.